Армыстар, құрметті көрермендер, Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы, өздеріңізбен бірге мен, Ернар Тайжан. Бүгінгі эфиріміздің қонағы балық шаруашылығы комитетінің төрағасының орынбасары Алмас Серікбайұлы. Алмас мырза, қайырлы күн. Өзіңізді сұхбат алаңында көріп отырғаныма өте қуаныштымын. Ең әуелі өзіңізге осылай келіп, уақыт бөліп, сұхбат бергеніңізге алғыс білдіремін. Қайырлы күн, сіздерге де үлкен рахмет, осылай балық шаруашылығына қызығушылық туғызып, осылай студияңызға шақырып отырғаныңызға. Рахметін, Алмас мырза, шыны керек, бүгінгі сұхбатқа арқа болған тақырып балық шаруашылығы, елімізде бұл қаншалықты дамып жатыр жалпы, балық шаруашылығына қатысты қордаланған мәселелер де аз емес менің білуімше. Өйткені тақырыпқа дайындала келе, менің көзім шалған біршама ақпараттар бар, ондағы ең бір маңыздысын атап өтсек, бұл балықтың қырылуы. Я, менің ойымша, бұл соңғы уақыттары жиі қайталанатын үрдіске айналған сияқты. Жалпы бұл сөзбен келісесіз бе? Мәселен, соңғы кезде мына солтүстік Қазақстан облысындағы жайттар, Атырау облысындағы жайттар, бұған экология мәселесі ме, әлде сол өңірдегі балық департаменттерінің жаңағы олқылықтары ма? Жалпы енді қай экономиканың қай саласы болмасын, өзінің проблемалық мәселелері бар. Осы балық шаруашылығында да өзінің проблемалық мәселелері бар. Бүгінгі таңда енді әлемге қарасақ, балық аулаудан жаңа балық өсіруге елдер көшуде, дамыған елдер. Енді сол балық аулау өсіруді дамыту үшін жаңағы Қазақстан Республикасы үкіметінің 30-шы жылға дейінгі балық шаруашылығын дамыту бағдарламасы қабылданды. Енді осы бағдарламаны қабылдағаннан кейін өзекті мәселелерді шешу сол бағдарламада көзделген. Жалпы енді біріншіден балық өндірісі төмен бізде, басқа елдермен салыстырғанда. Сол балық өсіру көлемін артыру үшін бағдарламада негізгі мақсат қойылған, осы әлеуетті ескере отырып 230 жылға дейін 270 мың тоннаға дейін балық өсіру көзделген. Жалпы енді осы бағытта жаңадан құрылған балық шаруашылығы комитеті жалпы жұмыс жасауда. Енді жаңа өзіңіз айтып отырғандай, жаңағы балық қырылу фактілері өңірлерде орын алуда, Атырау облысында, солтүстік Қазақстан облысында. Енді ол табиғи құбылыс бұл айтқанда. Себебі жаңағы Атырау өңірінде су тапшылығы болған. Сол бейіл су көптен келіп, су жайылымдарға тарап, сол сумен бірге балықтар жайылымдарға шығып, су төмен дегенде балықтар қалып кетті. Инспекция тарапынан, жергілікті атқарушы органдар тарапынан тиісті құтқару жұмыстар жүргізілді. Көптеген көлемде балық құтқарылды, соған қарамастан өкінішке орай аз көлемде балық қырылу фактілері болды өкінішке орай. Жаңа енді мемлекеттік бағдарламаны атап өттіңіз. Онсызда біз балық өсіру бойынша төменгі деңгейдеміз дедіңіз. Көршілес елдермен салыстыратын болсақ, мәселен, жаңа Өзбекстанда 40 мың 50 мың тонна жылына балық өсіреді екен, біздің елімізде көрсеткіш қандай дедіңіз? Бүгінгі таңда 2021 жылы балық өсіру көлемі 15 мың тоннаға. Балық қырылып жатыр. Енді бұл тұста сіздің ойыңыз қалай? Біз өсіре аламыз ба бұндай темппен? Енді біздің сарапшылар бағдарламан қабылдарын алдында тиісті зерттеу жұмыстарын жүргізді. Олардың сараптамасына сәйкес Қазақстанның әлеуеті өте жоғары. Себебі ірі су айдындар бар бізде. Өзіңіз білесіз, Каспий теңізі бар, Балқаш көлі бар, Зайсан бар, сол сияқты ірі су қоймалар бар. Сосын кейін оның үстіне жаңағы бізде көптеген шағын су айдындар бар жергілікті деңгейде. Соның бәрін ескере отырып балық өсіруге әлеуеті өте жоғары. Сол әлеуетті жүзеге асыру үшін арнайы осы бағдарламаны қабылдадық. Сол бағдарламаның шеңберінде мемлекеттік қолдау шаралары көрсетілген. Ол біріншіден енді мемлекеттен субсидия бөлу. Өйткені бүгінгі таңда шаруашылықтардың балық шаруашылығында саны аз, қызығушылық аз. Өйткені оның өндірісінің жаңағы тежейтін факторлері бар. Сол факторлерін бәрін шешу үшін бағдарлама шеңберінде
қолдау көрсете отырып, осы бизнестің, инвесторлардың қызығушылығын артып, осы салаға көптеп шаруашылықтар құру. Осы мәселен шешу болып тұр. Жалпы енді былай салыстырмалы түрде айтсатын болсақ, 20-шы жыл бізде Қазақстанда 180 шаруашылық болса, енді мына 21-ші жылдың қорытындысы бойынша Қазақстанда бізде 300 шаруашылықтан жоғары балық өсірумен айналысады. Түсінікті, енді мына мемлекеттік бағдарламалардың басын шолып өттіңіз. Жалпы жаңағыда аталған мәселелерге қатысты сұрағым келіп отыр. Мемлекеттен сіздің ойыңызша жақсы көңіл бөлініп жатыр ма? Мәселен, мемлекеттік бағдарламаларды біз мардымды дей аламыз ба? Енді қабылданған үкіметтің бағдарламасына баға беру ертерек деп есептеймін әлі. Өйткені ол бағдарлама былтырғана қабылданды. Жалпы бағдарламаның шеңберінде жаңағы мемлекеттік қолдау шаралары қарастырылған. Ол жаңағы ең бірінші бізде заңнама мәселесін шешу. Ол үшін аквакультура туралы заң қабылдау жоспарланған. 23-ші жылы Қазақстан Республика мәжілісінің қарауына енгіземіз деген жоспар бар сонда. Ол бірінші мәселе. Екінші мәселе ол жаңа бізде су мәселесі. Балық шаруашылықтарына су мәселесін жеткізуді шешу. Ол жаңағы бұл айтқанда басты бағыттардың бірі болып тұр комитет. Енді ветеринария саласын бар. Ветеринария жаңағы енді біз балық өсіру көлемін артырған сайын неше түрлі шетелден келетін, сырттан келетін балық аурулары бар. Сол балық шаруашылықтарында балықтарын қырылуын алдын алу үшін осы ветеринария бағытында бірқатар жұмыстар жүргізу жоспарланып отыр. Оның ішінде жаңа халықаралық ұйымдармен қарым-қатынас жасап, жаңа әріптестік орнату. Жалпы енді өте әлеует жоғары бұл саланың, жаңағы комитет бұл бағытта шаралар қабылдайтын болады. Алмас мырза, осы сұрағым келіп отыр. Енді жаңа кадр мәселесін өзіңіз де айтып өттіңіз. Менің ойымша балық шаруашылығында тағы да бір мәселе бұл кадрға қатысты, иә? Кадр тапшылығы. Неліктен адамдар бұл салаға келмей отыр? Қызығушылық неліктен аз? Менің ойымша бұл жаңағы мемлекеттің жаңағы статистикасына сүйенетін болсақ, жалпы балық шаруашылығы бұл жаңағы айлық еңбек табысы жөнінде төменгі шаруашылықтардың бірі. Енді бұл тұрғыда жалпы кадр тапшылығын реттеу үшін менің ойымша балық шаруашылығымен айналысатын адамдардың, қызметкерлердің айлығын өсіру керек. Осы тұрғыда қатысты пікіріңіз қандай? Дұрыс айтасыз, кадр мәселесі өте өзекті бұл салада. Себебі бүгінгі біздің Қазақстанда 6 университет бар, балық өсірумен, балық шаруашылығын оқытумен айналысатын. Ол бүгінгі таңда бір қатар мамандарды даярлап шығарды. Бірақ ол бітірген мамандар өкінішке орай жаңағы балық шаруашылығының жұмысқа орналасуға қызығушылық танытпайды. Оның жаңағы себептері бар. Басты себеп енді қазіргі жастар көбінесе урбанизация дейді, қалаға қарай ұмтылады. Біздің балық шаруашылықтар ол көбінесе ауылдық жерлерде орналасқан. Ол бірінші мәселе. Екінші мәселе жаңа өзіңіз айтқандай айлық табыстары балық шаруашылығында өкінішке орай төмен. Біз сараптама жүргіздік. 2021 жылы бізде орташа есеппен есептегенде 106 мың теңге айлық алады екен балық шаруашылығының мамандары. Енді осы мәселелерді шешу үшін жаңағы үкіметтік деңгейде жаңағы халықтың табысын арттыру бағдарламасы қабылданды 25 жылға дейін. Сол бағдарламада шаралар қарастырылған. Сол бағдарламаның аясында жаңа шаруашылықтар құрып, олардың рентабелдігін көтеріп, жаңағы мамандардың айлықтарын көтеру сол бағдарламаның шеңберінде қарастырылған. Қазір орташа айлық қандай? 106 мың. 106 мың. Бұл еліміз бойынша? Еліміз бойынша орташа есеппен. Ең көбі енді Алматы облысында 150 мың шамасында айлық. Бізде балық өсірумен айналысатын негізгі аймақтар қайсы? Балықпен өсірумен айналысатын бізге негізгі Түркістан облысы, Алматы облысы, Шығыс Қазақстан облысы, Атырау, Маңғыстау өңірлерінің потенциалы өте жоғары, олар қазіргі бастапқы сатыда.
Түсінікті. Алмас Мырза, енді келесі бір сұрақ, жаңа балық өсірудің көрсеткішін айтып өттіңіз елімізде жыл бойынша. Онымен қоса біз балықты экспорттайды екенбіз. Онсызда біздегі жаңағы 14 мың жаңағы балықты сыртқа шығарады екенбіз. Қай елдер атап өтсеңіз? Енді экспортты дұрыс айтып отырсыз, жаңа біздің бағдарлама шеңберінде экспорттық әлеуетті көтеру ол 30 мың тоннадан 180 мың тоннаға жеткізу көзделіп отыр экспортқа шығаратын балықтың көлемін. Бүгінгі таңда экспорттың көлемі Қазақстан бойынша 25 мың тоннаны құрады 21 жылдың қорытындысы бойынша. Енді негізгі балықтар бізде мына Еуропа елдеріне шығатын, Ресей, Қытай, даже Америка құрама штаттарына шығатын. Жалпы есептегенде 36 мемлекетке балық өнімдері шығарылады Қазақстаннан. Ал импортты айтатын болсақ, мына импорттың көлемі мына біздің экспорттан көлемінен жоғары болып тұр. Ол немен байланысты? Өйткені бізге шетелден келетін балықтар өнімдері ол 80% жаңа Қазақстанда жоқ балықтар. Теңіз мұхит балықтар. Сол бүгінгі 21 жылдың қорытындысы 41 мың тонна балық шетелден әкелінген бізге. Енді импортталатын балықтарды атап өткеннен кейін мен қояр сұрағым, біз жұртшылықтың балық тұтынуы осы тенденцияға қатысты. Біздің елімізде салыстырмалы түрде статистика жүргізіле ме? Қанша жаңа халықтың пайызы балық тұтынады? Адам басына шаққанда болмаса? Жақсы сұрақ, балық өнімін тұтынуын арттыру осы бізде Атырау өңірі, жаңа Арал өңірі, Балқаш өңірлерінде балық тұтынуы өте жоғары. Жалпы Қазақстанды алатын болсақ, о, адам басына шаққанда 4 килограммды құрайды. Ол қайдан алады 4 килограмм? Ол жаңағы біздің су айдындарда өсірілетін балық көлемі, табиғи су айдындарда өсірілетін балық көлемі, шетелден келетін балық көлемі бәрін қосқандып адам басына шаққанда сол 4 килограммды құрайды. Бұл өтене әрине аз, дүниежүзі денсаулық сақтау ұйымының ұсынысы бойынша негізі 16 килограмм балық жеу керек адам бас. Орташа есеппен. Орташа есеппен. Енді былай айтқанда дамыған елдер бар жаңа балық шаруашылығы саласында. Норвегия сияқты, мына Япония, Қытай, ақш сол мемлекеттер бұл көрсеткіш әлдеқайда жоғары. Неліктен аз тұтынамыз деп ойлайсыз? Балық мәселе қымбат емес пе? Баға жағына келетін болса. Баға жағын айтатын болсақ, енді ол нарық реттейді ғой бұл бағаны. Жалпы бізде бұл балық тұтыну үшін жаңағы бізде жаңа ақпараттық сүйемелдеу жағы кішкене төмен. Осы бағытта бізде жұмыс жасап жатырмыз қазір. На тамақтану академиясы бар. Сонан кейін біздің жаңа балық шаруашылық институты бар. Сол мен арасында меморандум жасалды. Сол меморандум шеңберінде осы жаңағы бұқаралық ақпарат құралдары арқылы осы халыққа балықтың тұтынуын, пайдалылығын жеткізу. Жаңағы көптеген жаңағы витаминдер бар, белоктар бар. Ол балықты тұтыну қажет организмға. Соны насихаттау арқылы осы балық тұтыну көтеру көзделіп отыр. Ал енді баға жағына келетін болсақ, ол жаңағы нарықтық экономика бізде. Бүгінгі таңда ол балықтың бағасы еттің бағасынан төмен бол. Жалпылайын есептегенде мына өңірлерде мына біз көбінесе жейтін сазан жана карп дейміз ғой, 1000 теңгенің көлемінде жаңағы еттің бағасынан 1,5-2 есе төмен. Қол жетімді деп ойлайсыз ғой? Қол жетімді деп санаймыз. Алмас Мырза, 2019 жылы балық комитеті ауыл шаруашылығынан экология, жаңағы табиғи ресурстар, геология министрлігіне өтті. Жеке болып комитет болып орналасты. Бүгінгі таңда енді арада 2-3 жыл өткеннен кейін комитеттің әлеуеті артты деп айта аламыз ба? Қандай өзгерістер орын алды? Осы үкіметтік деңгейде Қазақстан Республика президентінің қолдауымен осы 21 жылдың басында балық шаруашылық комитеті бөлек мемлекеттік орган ретінде құрылды. 21 жылы бірқатар жұмыстар жүргізілді, жаңа заңнаманы жетілдіру, жаңа мемлекеттік қолдау шараларын енгізу. Сол жалпы бастамасы жақсы. Ары қарай осы балық шаруашылығын дамыту үшін комитет өз тарапынан тиісті жұмыстар жүргізетін болады.
Қазір соңғы уақыттары осы бір жеке тұлғаларға көлдер мен су қоймаларды қандай да бір уақытқа жалға беріп отыр, е? Бұл туралы білесіз ғой. Иә. Иә, осы жаңағы үрдістен кейін балық шаруашылығына қатысты оң динамика байқала ма? Өйткені ондағы түпкі мақсатты да өзіңіз білесіз. Дұрыс айтасыз, бізде қазір осы бағдарламаның шеңберінде жаңағы тауарлы балық өсіру жаңағы табиғи көлдерде жүзеге асыру көзделіп отыр. Ол үшін жаңағы біз жаңа біріншіден жаңа конкурстық негізде беріледі ол көлге. Сол конкурстық талаптарды жеңілдеттік. Қазірге ауыр техника там тиісті материалдық базасы болуы деген талаптардың бәрі алынып, тек қана бірақ талап қойылды. Саған осы көлді береміз конкурстық негізде, сен жаңағы белгілі бір көлемде балық өсіруің талап қойылады. Енді қазір 21-ші жылы біз 200-ден астам табиғи көлдерді жаңасы балық өсірумен айналысатын субъектілерге бекітіп бердік. Оның үстіне жаңағы табиғи су айдындарда кәсіпшілік балық аулаумен айналысатын субъектілер бар. Оларды талаптарын жеңілдетіп, жаңа балық өсіруге айналу үшін жаңағы тиісті жаңағы ереже қабылданып, сол ережені шеңберінде жаңағы ауыстыру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Рахмет, Алмас Мырза, осылай уақыт тауып сұхбат бергеніңізге, мардымды пікірлеріңізге алғыс білдіреміз, істеріңізге береке тілейміз. Қадірменді көрермендер, естеріңізге сала кетейін, бүгін сұхбат бағдарламасы аясында біз балық шаруашылығының бүгінгі жай-күйі жайында таныстық. Студияда қонақта болған Қазақстан Республикасы экология министрлігінің балық шаруашылығы комитеті төрағасының орынбасары Алмас Серікбайұлы. Ал біз сіздермен әзірге келесі эфирге дейін қоштасамыз. Амандықта, саулықта, жүздескенше.